Сәлеметсіздер ме? Бүгін осындай кофта тоқитын боламыз. Кофта база болғандықтан кез келген нәрсемен киюге болады және өте жұмсақ, жылы болып кетеді. Енді мен сіздерге осы кофтаның тоқылу барысын, яғни схемасын түсіндіріп өтейін. Мен бұл кофтаны тоқу үшін Непал деп аталатын жіпті пайдаландым. Яғни ол 80% мериностан, 20% кашемирдан тұрады. 1,5 метрде 100 грамм болып келеді. Яғни осыны 4 қабаттап тоқыдым. Размері S, жалпы кофтаға 250 грамм жіп кетті. Енді мен сіздерге үлгісін айтатын болсам, яғни ол дегеніміз 10 сантиметрде 21 петля ілмек, жалпы 1 сантиметрде 2,1 ілмек шықты. Енді қатарына тоқталатын болсақ, 10 сантиметрде 27 қатар. Ол дегеніміз 1 сантиметрде 2,7 қатар болып келеді. Мойын ойығына келетін болсақ, бұл жерде стандарт болып келеді. Ол бізде 47, міне 48 сантиметр. Осы 47 сантиметрді біз тоқу тығыздығы, мен мына жерде 2,1 дедім. Осыны 47-ні 2,1-ге көбейтеміз. Сол кезде 98-те 7 шығады. Оны 100 етіп дөңгелектейтін боламыз. Осы 100 ілмекті мына жерде мойын ойығы дөңгелек, осыған бөліп шығатын боламыз. Ол дегеніміз бізде реглан 2, 4, 6, 8. 8 шықты. 100-ден 8-ді алып тастаймыз. 92 қалады. 92-ні 3-ке бөлеміз. 36, оны дөңгелектейміз. 31 болады. Яғни бізде арқасы мен алдына 31 ілмек кетеді деген сөз. Енді қалған 30-ды бөлеміз 2. Ол бізде қолы, 2 қол, сол кезде қолына 15 ілмектен кететін болады. Енді біз мына жерде 11 ілмек шығару үшін, менде 15 болды ғой, ол 15 дегеніміз үлкен болып кетеді. Сол үшін мен аз айтатын боламын. Ол үшін біз мына жерде 15-тен 4 алып тастаймыз. Сол кезде 11 ілмек қалады. 2 қолында 11-11-ден. Ол алған 4-імізді біз алдына және артына қосатын боламыз. Міне 31-ге 4-ті қостық. 35 ілмек болды. Енді біз алдындағы 3 ілмектен алып, артқы жағына қосатын боламыз. Себебі мына расток жасау барысында арты үлкейіп кететін болады. Сол үшін теңесу үшін мына 3-ті алып, біз алдыңғы жағына қосатын боламыз. Міне 38 болады бізде. Расток жасау барысында екеуі теңесетін болады. Яғни бізде енді қалай шықты көрейік. Бізде арқа тұсында 32, міне алдыңғы жағында 38, екі қолында 11-11-ден растокқа міне 8 кетті. Сол кезде бізде басында үлген 100 ілмек шықты. Енді біз растокты қалай жасаймыз? Соны көрсететін болам. Яғни міне мойын ойығы, бұл стандарт схема болып келеді. Бізде мойын ойығы мына жерде 47 сантиметр дедік. Сол 47-ні 6-ға бөлетін боламыз. Одан 1-ді аламыз. Міне сол кезде 6, 8. Яғни дөңгелектесек 7 рет растокты жасайтын боламыз. Яғни үлкейтетін боламыз артқы тұсын, мойын ойығы жағын. Біз оны қалай жасаймыз? Ол үшін осылай бөліп аламыз. Міне 7 рет жасаймыз деген сөз. Міне қолында 11 ілмек болсақ, 3 рет 3 ілмектен, 1 рет 2 ілмектен 11 болады. Міне алдыңғы тұсынан 3 рет жасаймыз. Сол кезде жалпы жиынтығы 7 рет айналдырып тоқитын боламыз. Мына оң жағында да солай жасаймыз. Ол үшін мына жерден бастаймыз. Осы жерден бастап отырып, мына жерге келеміз. Одан кейін қайтадан мына белгілеп қойған жерге барамыз. Қайтадан алып отырып, келесі белгілеп қойған жерге барамыз. Шатысып кетпес үшін плюс қойып отырсаңыздар болады. Енді біз мойын ойығын тоқитын боламыз. Ол бізде
стандарт 10-12 сантиметр. Яғни бағанағы көрсеткен үлгі бізде 10 сантиметрде 2-де 1 ілмек, 10 сантиметрде 2-де 27 қатар. Енді реглан мен подрез, яғни қолтық ойығын қалай жасаймыз? Бізде міне төс тұсы менде 80 сантиметр. Бұл жерге өзіңіздің өлшеміңізді өлшеп қоюға болады. Одан кейін плюс 10 сантиметр. 10 сантиметр бізге не үшін керек? Кішкене киіміміз денеге жабысып қалмай, кеңдеу тұру үшін қажет. Осы 90-ды мына тоқу тығыздығым 2-де 1, соған көбейтеміз. Сол кезде 189 ілмек болады. Енді мына жерде біз қолтық ойығына қанша ілмек аламыз, соны есептеп шығаратын боламыз. Менде жаңа айттым, бізде жалпы 90 сантиметр көкірек тұсы, оны 8-ге көбейтеміз. Бұл стандарт 7-де 2 шығады, оны дөңгелектеген кезде 8 болады. Одан кейін 2 қолтық тұсын есептеген кезде 16 ілмек болады. Міне 16 ілмек. Енді жаңағы 189 ілмектен осы 16-ны аламыз, міне 16 ілмекті қолтық тұсына жиналған. Одан кейін мына жерде 4 ілмекті аламыз. Бұл 4 ілмек дегеніміз мына регланға 8 ілмек кетті ғой. Сол әрқайсысынан бір-біреуден алатын болса, мына жерден біреу мұннан біреу мұннан. Сол кезде 4 ілмек болады. Осыларды алып тастаған кезде 169 болады. Оны дөңгелектейміз, 170 ілмек болады. 170-ті барамыз да біз 2-ге бөлетін боламыз. Міне 2-ге бөлген кезде 85 шығады. Яғни бізде алды мен арқа тұсында 85 ілмек болуы керек. Яғни барлығын тоқып болған кезде, қолтық тұсына келген кезде 85 ілмек шығады. Енді бізді реглан бізде стандарт 25 сантиметр. Осы 25-ті мына жерде 1 сантиметрде 2-де 7 қатар дедік. Осы 2-де 7-ге көбейтеміз. Сол кезде 67 жарым болады. Оны дөңгелектейміз. 68 қатар болады. Яғни бізде регланнан қолтық тұсына дейін 68 қатар тоқитын боламыз. Одан соң мына жерде 85, яғни арқа тұсымен алдынан аламыз 38-ді. 38 дегеніміз мына жерде біз артқы тұсына 32, алдыңғы тұсына 38 ілмек бөлгенбіз. Осыны алып тастаймыз. Сол кезде бізде 47 шығады. Одан кейін мына 68 қатарға бөлеміз. 47-ге мына шыққан. Сол кезде бізде 1-де 4 болады. Яғни оны дөңгелектейміз 2 ілмек. Сол кезде бізде әр қатардан оң жағынан прибавка, яғни жіпті қосып отыратын боламыз. Терісін тоқып шығамыз, оңында қосып отыратын боламыз. Бұлай есептеп миыңызды ашытпаймын десеңіз, терісін тоқып оң қатардан ілмекті қосып отыруға болады. Енді біз қолын қалай жасаймыз, соны сіздерге түсіндірейін. Бізде қолына жалпы қолтық ойық тұсының ілмектерін қосқан кезде 72 ілмек шықты. 48-ті көбейтеміз, яғни ол дегеніміз бізде қолтық ойығынан манжетке дейінгі ұзындық стандарт болып келеді. Өз қалауыңызша қылуыңызға болады. Одан кейін 2-де 7 қатар көбейткен кезде 129-да 6, оны біз дөңгелектейміз. 130 қатар жалпы тоқуымыз керек біз қолды шығару үшін. Енді әрі қарай мына жерден 130 қатар манжетке дейін тоқылуға тиісті. Мына жерді қазір сіздерге айтайын. 7 сантиметр бізде резинка, оны 2-де 7-ге көбейтеміз, 18-де 9 болады. Яғни оны дөңгелектейміз, сол кезде бізде 19 қатар болады. 130-дан алып тастаймыз, 19-ы мына жерде 111 қатар. Мына жерден сіздерге түсіндіріп өтетін болайын. Жалпы ұзындығында 130 қатар тоқуға тиістіміз барлығы. Одан кейін мына қолтық ойығынан манжетке дейін 111 қатар тоқуымыз керек.
осы 630 шығу үшін резинкада 19 қатар тоқуымыз керек. Енді манжетті қалай тоқимыз? 24 сантиметр, яғни ол деген бізде мына жер стандарт болып келеді. Тар тоқысаңыз қолыңыздың кіріп шығуы қиын болады. 2-де 1, яғни ол деген бізде тоқу тығыздығы, соған көбейтеміз. Сол кезде бізде 50-де 4 шығатын болады. Оны дөңгелектейміз, 52 болады. Яғни біз 2-де 2 резинка жасағандықтан осылай 52 етіп дөңгелектейтін боламыз. Сол кезде бөлінетін болады. Енді убавка, яғни біз қолды қалай қысқартамыз? Қолдық тұсынан білекке дейін. Ол үшін мына жерде 72 ілмек. Қолды қою басталған кезде ең соңында бізде 52 ілмек қалу керек. Міне осылай қысқарған кезде. Ол үшін не істейміз? Яғни бізде 20 ілмекті қысқартуға тиіспіз. Мына жерден манжетке дейін бізде 20 ілмек қысқару керек. Яғни біз қысқартуды әр қатарда 2 ілмектен қысқартып отыратын боламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сонда 10 рет қысқартқанда 2 ілмектен қысқарады. Бізде жалпы жиынтығы 20 ілмек қысқаратын болады. Мына жеріне ілмекті қоясыздар да айналдырып отырып, осы жерге дейін тоқып келесіздер. Одан кейін 2 ілмектен 1 ілмек жасайсыздар, 1 ілмекті тоқисыздар, ортасындағы тағы 1 ілмек тоқисыздар. Одан кейін 1 ілмекті тоқисыздар тағы, одан кейін 2 ілмектен 1 ілмекті жасайсыздар. Осылай айналдырып тоқи беретін боласыздар. Арасына 10 қатар тоқып, одан кейін қайтадан қысқартатын боламыз. Яғни біз 2 ілмектен 1 ілмек жасаймыз, ортасында 3 ілмек тоқимыз да қайтадан 2 ілмектен 1 ілмек жасаймыз. Осылай бізде қол тұсы шығатын болады. Міне бізде жаңағы айтқан непал деп аталатын жіп, яғни 20% кашемир, 80% меринос. Осыны міне біреуінің өзінде 2 қабатталып тұр. Одан кейін мына тағы 2 қабатталып тұр. Сонда бізде 4 қабаттан тоқитын боламын. 1000 метр болса, бізде 4 қабаттаған кезде 350, 100 грамда 350 метр шығады. Осылай ілмекпен іліп алатын боламын. Яғни 100 ілмекті іліп шығамын. Міне бізде 100 ілмек дайын болды. Осы айналып қалмас үшін дұрыстап реттеп аласыздар. Одан кейін жіпті тұйықтап бір-біріне кигізіп шығасыздар. Міне осылай жіпті шығардық. Одан кейін қайтып ілмекті өткізіп аламыз. Одан кейін 2 оң, 2 теріс тоқитын боламыз. Міне 1, 2, 2 оң, 2 теріс. Осылай қатар бойы айналдырып отырып тоқисыздар. Яғни өздеріңізге қажетті ұзындықта. Мен қазір 10-12 сантиметр тоқитын боламын. Міне бізде мойын ойығы дайын болды. Яғни бізде ол 10-12 сантиметр. Енді біз қазір осы мойын ойығынан регланға қарай өтіп кететін әдемі сызықты жасайтын боламыз. Ол үшін ең алдымен біз шатысып кетпес үшін бірінші қатарымызға белгілеп ілмекті тағып алатын боламыз. Осылай түйреуішті. Одан кейін осылай көбейтіп отырамыз. Яғни 1 ілмекті тоқимыз, одан кейін ілмекке қосымша іліп аламыз. 1 ілмекті тоқимыз, ілмекке қосымша іліп аламыз. Сол кезде бізде ілмек саны 2 есе көбетін болады. Яғни басында 100 ілмек болса, қазір бізде 200 ілмек болады. Қатар аяқталған кезде кездескенше. Міне бізде қатар аяқталды. Енді екінші қатарды қалай тоқимыз? Бірінші ілмекті іліп аламыз, екіншісін теріс тоқимыз. Міне тағы да түсіндіріп өтейін. Теріс тоқыдық. Ілмекті іліп, жіпті артқы тұсынан өткіземіз. Теріс тоқимыз, ілмекті ілеміз. Осылай қатар соңына дейін тоқитын боламыз. Міне бізде екінші қатар аяқталды. Енді әрі қарай қалай тоқимыз, соны сіздерге көрсететін боламын. Ол үшін біз мына теріс тоқылған ілмекті аламыз, жіпті алдына өткіземіз, оң тоқимыз. Міне теріс тоқылған ілмек тоқымаймыз, жіпті алдына өткізіп оң тоқимыз.
Осылай қатар соңына дейін тоқып шығатын боламыз. Міне енді біз келесі қатарды тоқитын боламыз. Міне бұл жерде біз терісті тоқимыз, оң ілмекті көтеріп артынан жіпті өткіземіз. Терісті тоқимыз, оң ілмекті көтеріп жіпті өткіземіз. Осылай қатар соңына дейін қайталайтын боламыз. Міне осындай әдемі бізде мойын сызығы пайда бола бастады. Енді әрі қарай тоқитын боламыз. Қатарды міне аяқтадық. Міне біз оңды оң тоқитын боламыз. Терісті тоқымай жіпті алдынан өткіземіз. Міне оң тоқимыз. Терісті тоқымай жіпті алдынан алып өткіземіз. Былай қарасаңыздар, осылай қайталай бересіздер. Яғни оң тоққан кезде терісті өткізесіздер жіпті теріс жағындағы. Теріс тоқыған кезде оң жағындағы жіпті алып қайталап отыратын боласыздар. Қазір қатар соңында кездескенше. Біз бұл қатарда әдемі сызықты аяқтайтын боламыз. Ол үшін біз басында 100 ілмектен 200 ілмек жасап көбейттік қой. Яғни осыны енді қайтадан 100 ілмекке келтіретін боламыз. Мына екеуін бірге тоқимыз. Оң қып. Міне 2 ілмектен 1 ілмек жасаймыз. Екеуін бірге тоқимыз. 1 ілмек жасаймыз. Осылай қатар соңына дейін тоқып шығасыздар. Міне бізде осылай мойын ойығымен шектелуі аяқталып бітті. Енді әрі қарай біз ілмегімізді іліп аламыз. Регланды тоқитын боламыз. 1, 2, қайтадан 1 ілмек ілеміз. Әрі қарай арқа тұсын тоқитын боламыз. Яғни ол бізде 38 ілмек. Сол 38 ілмекті тоқып шығамын қазір. Міне осы жерде маркерді ілеміз. Енді регланды тоқимыз. Яғни ол бізде 2 ілмек. 1, 2. Қайтадан маркер саламыз. Одан соң қол тұсына 11 ілмек тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 міне. Енді осы жерден маркерімізді іліп аламыз. Қайтадан 2 ілмек тоқимыз. 1, 2. Қайтадан маркерімізді тағамыз да арқа тұсында бізде жаңа 32 ілмек дедік. Сол 32 ілмекті тоқып шығамыз. Міне бізде 32 ілмегіміз тоқылып болды. Іліп аламыз. Одан соң 2 ілмекті тоқып, қайтадан маркерімізді ілеміз. Одан кейін қол тұсындағы 11 ілмекті тоқып шығамыз. Сол кезде бізде бірінші қатар толығымен аяқталады. Міне бізде маркермен осылай бөліп алдық 4 бөлікке. Яғни мына 2 қол тұсы, одан кейінгі арқа тұсы, одан кейінгі алдыңғы тұсы. Енді біз қазір расток жасайтын боламыз. Бізге расток жасау не үшін керек? Жаңағы алдыңғы тұсындағы мойын ойығы әдемі болып тұру үшін қажет, және арты тартылып қалмас үшін. Біз қазір растокты бастайтын боламыз. Яғни ол үшін міне маркер белгіленген жерден 2 ілмекті тоқып аламыз. Одан кейінгі арқа тұсындағы 32 ілмекті тоқып шығасыздар. Міне 32 ілмекті тоқып болдық. Енді осы жерден біз ілмек қосатын боламыз. Көтеріп аламыз жіпті. Одан кейін үстіңгі жағынан тоқимыз. Маркерімізді өткізіп аламыз. Ортасындағы 2 ілмекті тоқимыз. Тағы да маркерімізді өткізіп аламыз да жіпті міне көтеріп астыңғы жағынан өткіземіз. Сол жағында үстіңгі жағынан, оң жағында астыңғы жағынан. Одан кейін 3 ілмекті міне тоқыдық. Тоқымамыз міне 3 ілмек мынаумен 4 болып көбейтілді. Айналдырып аламыз. Бізге өткіземіз да үстіңгі жағынан көтеріп, осылай оң жақтағы ілмектеріңізді тартып аласыздар. Міне жіп тұр ғой, соны былай тартқан кезде 2 ілмек болып қалады. Осыны теріс айналдырып қатарды тоқып шығамыз. Жаңағыдай жасау бізге не үшін керек? Себебі бізде теріс айналған кезде
кофтамыздың сол жерінде тесік болып қалмауы үшін қажет. Енді біз қазір кері қайтып теріс жағын тоқимыз. Теріс жағы жаңағы арқа тұсындағы 32 ілмекті тоқып шығасыздар. Одан кейін келесі қол тұсына өтер жерде кездесеміз. Міне біз арқа тұсын тоқып болдық. Регландағы 2 ілмекті тоқимыз. Одан кейін біз мына қол тұсынан 1 ілмекті тоқимыз, 2 ілмекті, 3 ілмекті тоқимыз да, тоқымамызды жаңағыдай ілмекті тартып айналдырамыз. Сол кезде 1 ілмектен 2 ілмек шығады бізде. Осылай тартып аламыз жақсылап тұрып. Одан соң оң тоқимыз. Міне оң жағына ілмекті қосамыз, жіпті алып, үстіңгі жағынан тоқимыз. Қосылды. Одан соң ортасындағы 2 ілмекті тоқимыз. Маркерімізді өткізіп аламыз. Мына жерде астыңғы жағынан көтеріп, астыңғы жағынан тоқисыздар. Одан кейін арқа тұсындағы ілмектерді тоқып қол тұсына баратын боламыз. Міне біз қол тұсына келдік. Енді маркерімізді іліп аламыз. Регланды тоқимыз. Мына жерде тағы жіпті қосып көбейтіп аламыз. Одан соң мына қол тұсына жаңағы жерге дейін тоқитын боламыз. Мына жерде жаңағы 2 ілмекті 1 ілмектен жасаған. Екеуін бірге тоқимыз. Сол кезде тесік болмайды. Одан соң 1 ілмек тоқимыз, 2 ілмек тоқимыз, 3 ілмекті тоқимыз. Айналдырып аламыз. Келесі бізге жібімізді өткіземіз. 1 ілмектен 2 ілмек жасап, жібімізді тартамыз. Енді теріс қатарды еш өзгеріссіз келесі қол тұсына дейін тоқитын боламыз. Міне біз қол тұсына келдік. Маркерімізді өткізіп аламыз. Жаңағы жерге дейін тоқимыз. Ол бізде бөлініп өзі көрініп тұрады. Міне 1 ілмектен 2 ілмек жасаған жеріміз осының артқы тұсынан алып отырып 2 ілмектен 1 ілмекті жасап аламыз. Мінекей, одан соң 3 ілмек тоқимыз. 1, 2, 3 ілмек. Айналдырамыз тоқымамызды. Одан кейін бізге өткізіп аламыз да 1 ілмектен 2 ілмек жасаймыз. Оң тоқып шығамыз. Барлығын келесі қолға дейін тоқитын боламыз. Яғни бізде көріп тұрсаңыздар, арқа тұсы жаймендеп әдемі болып өсіп жатыр. Міндетті түрде мына реглан тұсынан ілмектерді осылай көтеріп қосып отырасыздар. Теріс жағында қоспай еш өзгеріссіз тоқитын боласыздар. Қазір қол тұсына барамыз келесі. Міне 2 ілмектен 1 ілмек жасап аламыз. Артқы тұсынан алып отырып, біріктіріп тоқимыз. Енді 3 ілмек тоқимыз. 1, 2, 3. Енді қарап отырсаңыздар, бізде 2 ілмек қана қалды. Яғни мен сіздерге тағы бір түсіндіріп өтейін. Біз айттық, қол тұсында 11 ілмек болды дедік. Осылай айналдырып отырып, бірінші 3 ілмекті тоқисыз. Келесіне келгенде 6 ілмекті тоқисыз. Келесіне келгенде 9 ілмекті тоқисыз. Одан соң екеу қалады. 2 ілмекті тоқисыз. Яғни осымен бізде қол түсі бітеді. Бұл жерде біз 4 рет расток жасадық. Енді әлі бізге 3 рет жасау керек. Оны сіздер регланнан кейінгі қолында тоқитын боласыздар. Яғни 3 рет жасайсыздар. Одан кейін 6 ілмекте жасайсыздар. Одан кейін 2 рет жасайсыздар. Сол кезде 8 ілмекте жасайсыздар. Осылай арқа тұсын біз
көбейтіп алатын боламыз. Сол кезде бізде мойын ойығы әдемі болып алдыға қарай түсетін болады. Әрі қарай енді өздеріңіз тоқисыздар. Мінекей біз мойын ойығын аяқтадық. Осылай шықты. Мына арқа тұсы, мынау алдыңғы тұсы. Енді біз осылай айналдырып отырып, әрі қарай тоқи беретін боламыз. Міне өзімізге қажетті ұзындық тоқылып шықты. Яғни менде М размері мойын тұсынан регланға дейін өлшегендеріңізде қолтық тұсын 25 см болуы қажет. Енді біз қазір мына екі қол тұсын, мына бірінші жақты осы жерді, одан соң екінші, мына жақтағы екінші қол тұсын ілмекке іліп қоюымыз керек. Жіп келсеңіздер де болады. Мен өзіме ыңғайлы болу үшін бірден екі тұсты осы ілмекке іліп қоямын. Ол бізде мынау алдыңғы, артқы, арқа және алдыңғы тұсы. Оны біз айналдырып қазір тоқитын боламыз. Енді қазір қол тұсында менде 72 ілмек болды. Соны ілмекке іліп шығамын. Екі тұсынан арқасы мен алдыңғы тұсын тоқитын кезде, біріктіретін кезде кездесетін боламыз. Міне мен ілмектерді іліп аяқтадым. Арқа тұсының соңғы ілмегін тоқыдым. Енді біз қолтық ойығына ілмек ілетін боламыз. Міне бір ілмек, екі ілмек, үш ілмек, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз ілмек. Осы жерде арқа тұсын алдыңғы тұсқа біріктірер кезде жіпті қаттырақ тартқан дұрыс. Себебі кофта біту барысында қолтық жағы тесік болып қалуы мүмкін. Осылай екінші қолтық тұсын жасаймыз да енді әрі қарай тоқимыз. Қалай жасаймыз мен сіздерге көрсетемін. Мына жерде жеке-жеке тоқуға болады. Біз олай жасаймаймыз. Мына жерде екі ілмекті бірге тоқимыз. Не себепті? Тесік болып қалмас үшін деп бағана айтқан болатын. Мына бір ілмекпен екі ілмекті бірге тоқисыздар. Сол кезде жіптеріңіз тартылып тұратын болады. Әрі қарай осылай ілмектерді алып тоқып шығасыздар. Мына жерде тоқу қиынға түседі. Ақырындап тартып отырып, осылай тоқисыздар. Екінші қолды да осылай жасайсыздар. Яғни екі жағынан, басынан және артқы жағынан екі ілмекті бірге тоқисыздар. Одан кейін өздеріңізге қажетті ұзындықта тоқып шығасыздар. Резинкаға дейін тоқисыздар, сол жерде кездесетін боламыз. Тағы бір айтып өтетін нәрсе, алдыңғы тұсы 85 ілмек, арқа тұсы 85 ілмек болды. Менде 170. Одан кейін қол тұсында 8 ілмектен қосылды, 16 ілмек. Сонда барлығы 186 ілмек болды. Әрі қарай өздеріңіз тоқи бересіздер. Ұзындықты аяқтап резинка тұсында кездесетін боламыз. Міне менде осылай өзіме қажетті ұзындық тоқылып шықты. Енді әрі қарай біз резинканы тоқитын боламыз. Яғни ол дегеніміз екі теріс, бір, екі оң тоқимыз. Бір, екі, осылай тоқи бересіздер. Айналдырып отырып тоқып шығасыздар. Резинканы да өздеріңізге қажетті ұзындықта тоқуға болады. Менің жағдайымда мен резинканы 7 см етіп тоқитын боламын. Осылай 7 см-ді тоқып болған кезде кездесетін боламыз. Неге резинканы аяқтап болдым. Енді қазір біз осы тұсты жабатын боламыз. Резинканы қалай екенін қазір мен сіздерге көрсетемін. Оң тұсында оң тоқимыз. Келесі бізден жіпті алып үстінен өткіземіз. Терісінде теріс тоқимыз. Келесі жіпті алып тоқылған жіптің үстіне өткіземіз. Теріс тоқимыз. Біздегі екінші ілмекті алып мына ілмектің үстінен өткіземіз. Оңда оң тоқимыз. Осылай аяғына дейін жалғастырып шығатын боласыздар.
Міне біздің кофтамыз осылай дайын болды. Мына мойын тұсы, мынау ұзындығы, жаңағы резинканы жауып болдық етек тұсының. Енді бізде қалған жұмыс бұл екі қол тұсын тоқып шығуымыз қажет. Оны қалай тоқимыз мен сіздерге қазір көрсетемін. Бағана ілмекке ілген себебім ілмектен әрі қарай жалғастырып тоқып кету оңай. Мына жерге белгілеп аламыз тіреуішпен. Одан кейін жібімізді алып аламыз да қолтық ойығына дейін тоқып шығатын боласыздар. Сол жерде қазір кездесеміз. Міне осы тұсынан ілмектерді көтеріп іліп шығатын боламыз. Енді бұл жерде ескертетін бір нәрсе, бір қатып қалған заңдылығы жоқ. Өздеріңіз қарап отырып іліп шығасыздар. Ілу барысында бос ілмектерді қалдырмау керек. Себебі қолтық тұсы жаңағы тесік болып әдемі көрінбей қалуы мүмкін. Міне осылай ілмектердің үстіне көтеріп іліп шығасыздар. Міне көтеріліп тұр осы жерден. Іліп аласыз. Келесі ілмек тілесіз. Осылай қол тұсын толықтай іліп болғанда кездесеміз. Міне қолтық тұсын іліп болдық. Әрі қарай айналдырып тоқи береміз. Енді осы жерде менде барлық ілмекті іліп шыққан кезде 72 ілмек болды. Енді әрі қарай қалай жасаймыз? Қазір біз бірінші қысқартуды бастаймыз. Сол үшін мына жерден бірінші ілмекті өткізіп алдық. Екіншісін тоқимыз да бірінші ілмекті үстінен өткіземіз. Одан кейін міне бір ілмекті тоқимыз, екі ілмекті тоқимыз, үш ілмекті тоқимыз. Одан соң екеуін бірге тоқимыз. Одан кейін осылай айналдырып тоқи бересіздер. Осы бірінші қатарда қысқарттыңыздар ғой, енді одан соң 10 қатар тоқисыздар, еш өзгертусіз. 11-ші қатарда қайтадан осылай қысқартасыздар. 2 ілмектен 1 ілмек жасайсыздар, ортасында 3 ілмекті тоқисыздар, одан кейін қайтадан 2 ілмектен 1 ілмек жасайсыздар. Сол кезде тағы 2 ілмек қысқарады. Басында бізде бірінші қатарда 2 ілмек қысқарды. Әр қатар сайын сонда бізде 2 ілмектен қысқарып отыратын болады. Сол кезде сіздер 10 рет қысқартатын боласыздар осылай. Ол дегеніміз бізде 20 ілмек қысқарады. Яғни басында бізде 72 ілмек болса, 10 ілмекті қысқартқан кезде бізде ең соңғы манжетке келген кезде 52 ілмек қалатын болады. Неге біз қолымызды аяқтап болдық. Көріп тұрғандарыңыздай осылай болып шықты. Яғни осы қысқарту барысында қолтық тұсынан білекке қарай жіңішкере түскенін көріп отырсыздар. Енді біз әрі қарай етек тұсын манжет жасағандай 2-2 резинкамен тоқып шығатын боламыз. Мына жерден қарасаңыздар, мен сіздерге көрсетейін. Қазір осы жерден қысқартқан тұстар көрініп тұратын болады. Мына жерде тесік болып тұр, мен ар жағынан жіптерді тартып жерім қолтық тұсында. Сол кезде білінбей кетеді. Мына жерде қысқарттық, одан кейін қарасаңыздар, мына жерде 2 ілмектен 1 ілмек жасадық. Мына бір жағында, сосын екінші жағында. Одан кейін 3 рет қысқарттық. Мына жері екінші жағы. Төртінші рет. Одан кейін 5-ші рет. 6-шы рет қысқарттық. 7, 8, 9, 10-шы рет. Яғни одан кейін 2-2 резинкамен тоқып шығасыздар. Екінші қолды да тура осылай тоқитын боласыздар. Еш өзгеріссіз. Жалпы білек тұсы бізде 24 сантиметр болу керек. Яғни ол бізде резинка бірінші себептен тартылады, екіншіден қолды кіргізіп шығарған кезде ыңғайлы болу үшін. Мен етек тұсындағыдай
жеңіндегі резинкантты 7 см етіп тоқитын боламын. Егер де қандай да бір түсінбеген сұрақтарыңыз болса, комментарийға қалдырып кетіңіздер. Мен сіздерге міндетті түрде түсінбеген жерлеріңізге жауап беретін боламын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.